قال الله تعالى استعوذ بالله كنتم خير أمة أخرجت للناس تعملون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Sizler adamzat üçün çıkarılınan ümmetin en yaxşısı olup çıkarıldınız. Yeminin kuş kuvvet bimbe çok, baylık bimbe çok, atak bimbe çok. Belki sizler adamzat üçün çıkarılınan ümmetin en yaxşısı olup çıkarıldınız. Yaxşılıkka buyuru menin. Camanlıktan kaytaru menin. Allah'a iman keltiru menin. Ağayınlar karanız, mumu musulmanın üstünde üç farz var eken. Sonun bu nese yaxşılıkka buyuru. Camanlıktan kaytaru. Аллаға иман келтіру. Бұл бұлай айтсақ өте бір жеңіл жұмысқа ұқсайды. Жеңіл жұмысқа ұқсайды. Әр қайсымыз істей аламыз болсын. Егер біздің әр қайсымыз осыны істегеніміз еді, осы парызды орындағанымыз еді, мына мешіттер бізге тарлық қылған болар еді. Жалғыз ғана өзіміздің басымыз сомпиып алып келе берместен, ең кемде бір екі адамды алып келгеніміз еді, мына мешіттер бізге тарлық қылған болар еді. Бұл жалғыз ғана молданың немесе бір қарайдың ғана жұмысы емес, бәлкім әр біріміздің заты мұсылманның жұмысы бол. Жақсылыққа бұйыру, жамандықтан қайтару, Аллаға иман келтіру. Аллах субханаһу ва тағала бізге тауды талқан қыл деп атқан жоқ, аспандағы жұлдызды алып кел деп атқан жоқ, жердің астынан бір мұнайды шығарып бер деп атқан жоқ. Бәлкім жақсылыққа бұйыру, жамандықтан қайтару, Аллаға иман келтіру. Бұл әрбіріміздің жұмысымыз болуы керек. Айнықса, фитна заманына келдік біз. Айнықса, сонда бір фитна заманында өмір сүріп атырмыз. Фитна деген қайнап кетті. Фитна деген өте бір қайнап кетті. Барлық жерде қарасаң, мұсылмандар ырылдасқан, мұсылмандар бір-біріне доққылған, мұсылмандар тіптен бір-біріне қол көтерген замандарда өмір сүріп атырмыз. Мұсылман болып тұр ата-анасын кәфір деген, мұсылман болып тұр бауырларын кәфір деген, мұсылман болып тұрып өлігін арқасына дұға қылмайтын фитна заманына душар болдық біз. Себебі осы үш нәрсеге амал қылмағандығымыздың арқасынан Аллах бізге осында үлкен бір бәлелер беріп қойды. Бұл Аллахтың бәлесі, бұл фитна Аллахтың бәлесі бол. Қараңыз, барлығы мешітке келеді, бірақ бір-біріне сәлем бермейді. Барлығы мешітке келеді, бірақ бір-біріне дұға қылмайды. Барлығы мешітке келеді, бірақ барлығының мақсаты бір емес. Қайтып дұғалар қабыл болады.